Доллардың өсуі азық-түлік бағасына әсер етпейді. Осыған орай солтүстік Қазақстанда арнайы штаб құрылды. Өйткені кейбір пысықай саудагерлер теңгенің төмендеуін пайдаланып, тауар бағасын қымбаттатып жерген. Алайда олардың бұл пиғылдары іске аспады. Облыс әкімі Самат Ескендіров қаладағы ірі сауда орындарын аралап, әлеуметтік тауарлар бағасымен танысты. Сонымен қатар қадағалаушы органдарға нарық бағамын жіті қадағалап, күнбе-күн мониторинг жүргізуді тапсырды. Бағаның өсуі, бағаның тұрақтылығы бүгінгі күні доллармен байланысты емес. Сондықтан біздің облысымызда өнімділетін сүтті, етті, нанды осы бір қалпында қала береді. Осы күндері әсіресе штабтың жұмысы қадағаланып, осы байлық штаб мүшелері қала бойынша, облыс бойынша жұмыс жалғастырады.